Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Гүлнұр. Бүгін тәттілердің ең тәттісі түрік пақлавасын жасайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен қамырын жасайтын боламыз. Ол үшін бос ыдысқа 500 грамдай ұнды салып, оның үстінен 1 шай қасық қопсытқышты қосамында араластырамын. Және бөлме температурасында тұрған 250 грамдай маргаринді салып, оның үстінен 150 грамдай қаймақты қосамыз. Және жұмыртқаның 4 сары бөлігін ақуызынан ажыратып, қосып, қолымызбен жай ғана араластыра отырып, жұп-жұмсақ қамыр жасап аламыз. Ұнды бірден көп салуға болмайды, себебі қатты болып қалуы мүмкін. Міне, қамырымыз дайын, жұп-жұмсақ, қолға жабыспайтындай болды. Ал енді осы қамырды аламыз да теңдей 3 бөлікке бөліп аламыз. Және ол бөліктерді дөңгелек пішінді етіп қамыр жасап аламыз. Дәл осылай. Дайын болған қамырдың бетін жауып, жарты сағат көлемінде тоңазытқышқа салып аламыз. Қамыры дайын болғанша ішіне салмасын да дайындап аламын. Ол үшін 150 грамдай мейізді жақсылап жуып, қағаз сүлгіге жайып, кептіріп алу қажет. Және дәл солай етіп 150 грамдай грек жаңғағында дайындаймыз. Осылайша мен көлемді етіп турап аламын. Мейізді де жаңғақты да. Міне дәл осылай. Негізінде мейізді турамаса да болады, бірақ мен жегенге ыңғайлы болсын деп осылай турап аламын. Сосын жұмыртқаның ақуызын миксерлейтін боламыз. Бұл жерде менде 5 жұмыртқаның ақуызы, 1 жұмыртқаны бөлек алып, сарысын бетіне жағамыз. Және оның үстінен 150-200 грамдай қантты салып, әппақ көбік болғанша жақсылап араластырамыз. Міне, өте керемет, қою, әппақ болып шықты. Оның үстінен жаңағы дайындаған жаңғақпенен мейізді қосып, қасықтың көмегімен жай ғана біркелкі етіп араластырып аламыз. Салмамыз дайын болып қалды. Міне, әппақ, қою, әдемі масса шықты. Ал енді қамырын дайындаймыз. Ол үшін қамырдың бірінші бөлігін алып, дәл осылай дөңгелектеп жайып аламыз. Ыдысымыздың көлеміне сай етіп жайып алдық. Ал енді формамыздың бетіне пергамент қағазын төсеп, осы жайылған қамырды орналастырамыз. Дәл осылай көлемді болды. Ал енді қамырымыздың үстіне жаңағы дайындаған массамыздың теңдей жарты бөлігін салып, дәл осылай шетіне дейін жайып, тегістеп аламыз. Содан соң қамырымыздың екінші бөлігін де дәл осы көлемді етіп жайып аламыз да, осы массаның бетін жауып, жан-жағын тегістейміз. Онан соң жаңағы салған массамыздың қалған бөлігінің барлығын осының бетінен саламыз. Және бұны да жан-жағына дейін тегістеп жайып шығамыз. Ал енді қамырымыздың үшінші бөлігін де дәл осылай жайып алып, осы массаның бетінен жабамыз. Және тегістеп жан-жағын қамырдың шет-шетін әдемі етіп өріп шығамыз. Пақлавамыздың әдемі болуы үшін. Міне дәл осылай әдемі етіп өріп алдық. Ал енді пышақтың көмегімен дайын қамырдың бетінен 4 бұрышты етіп кесіп жай ғана. Қатты басуға болмайды, бетін ғана осылай 4 бұрыштап кесіп аламыз. Ал енді дайын қамырымыздың бетінен 1 дана жұмыртқаның сарысын алып, дәл осылай тегістеп жағамыз. Және оның әрбір бөлігінен, яғни әрбір 4 бұрыштының бетінен
осындай грек жаңғағының жарты бөлігін орналастырып аламыз. Міне, барлығын да дайындап алдық. Ал енді 180 градуста қызып тұрған пешімізге салып, шамамен 20-25 минут қана пісіріп аламыз. Лезде дайын болады, қыздар. Қарап отырыңыздар. Міне, дәл осылай қызарып, әп-әдемі болып, пахлавамыз дайын болып шыға келеді. Сосын мен сироп жасаймын. Бір ас қасық балға аздаған суды құйып, дәл осылай бетінен жағып шықсаңыздар болады. Ыстық шаймен бірге тәп-тәтті, жұп-жұмсақ Гүлнұрдың пахлавасы дайын болды, қыздар. Сіздер де дәл осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, ұнайды деген сенімдемін. Дәл осы видеом сізге ұнаған болса, Гүлнұр Ақберді каналына тіркеліп, менің осы видеома лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.